Құрметті менің алтын көрермендерім, баршаңызға сәлем. Бүгін сіздерге шавель жапырағы қосылған суп жасайтын боламын. Ол үшін осындай тауықтың 3 жамбасын алып саламыз. Одан кейін үстіне салқын суымызды құйып қайнатамыз. Көбігі шыққанша жұмыртқамызды суға пісіріп аламыз. 2 немесе 3 штук жетеді. Міне сорпамыз да қайнады, көбігін аламыз. Одан кейін тұзымызды саламыз. Енді тауықтың еті піскенше сорпаға салатын салмаларын дайындаймыз. Осындай картопымызды алып кубиктерге бөліп тураймыз. 2-3 картоп жетеді. Достар, егер менің каналыма тіркелмеген болсаңыз, тіркеліп алыңыз және бірден лайк басып отырыңыз. Қазақша каналға қолдау көрсетіп отырсаңыздар екен, достарыңызбен бөлісіп отырыңыздар. Міне картопымызды турап болдық. Енді бізге жуаның жартысы керек болады. Оны да турап картоппен бірге сорпаға саламыз. Енді картопымыз піскенше жұмыртқамызды аршып, оны теркадан өткіземіз. Одан кейін піскен етімізді турап аламыз. Піскен етімізді турап алғаннан кейін шавель жапырағын ұсақтап тураймыз. Және жасыл жуаны, укропымызды, петрушкамызды барлығын ұсақтап турап дайындап аламыз. Мұның барлығын видео барысында көресіздер. Сондықтан соңына дейін көріңіздер, достарыңызбен бөлісіңіздер, лайк басып отырыңыздар, пікір қалдырыңыздар, қазақша каналға қолдау көрсетіп отырыңыздар. Достар, мен 3 литрлік кастрөлге жасап жатқандықтан шавель жапырағын көп қоспадым. Ал сіздер егер үлкен кастрөлге жасап атсаңыздар, көбірек қосуларыңызға болады. Мен міне осындай көлемде ғана қостым. Және шыны керек, бұл жапырақты бірінші рет қосып жатқандықтан және үйдегілерге ұнайтын, ұнамайтын білмегендіктен көп қосқан жоқпын. Егер суп дәмді болса, видеоның соңында сіздерге айтатын боламын. Құрметті достар, рецепттің құрамын описание бөліміне толық жазып кететін боламын. Сол жерден қарап, скриндап жасап алыңыздар. Бұл жерде енді укроп пенен петрушканы ұсақтап майдалап тураймыз. Бұдан кейін жасыл жуамызды тураймыз. Жуаның осындай 3-4 штугы жетеді, өйткені ақ жуаны да салатын боламыз. Сондықтан көп керек емес. Құрметті достар, міне картопымыз да пісті. Енді шавель жапырағын салдым міне жерде. 2 лавр жапырағын саламыз. Одан кейін туралған етімізді саламыз. Бұдан кейін жұмыртқамызды саламыз. Жақсылап бір араластырып аламыз да, одан кейін туралған жасыл жуамызды, укроп және петрушканы саламыз. Бұдан кейін дәміне қарай тұзымызды және қара бұрыш саламыз. Соныменен шавель қосылған супымыз дайын болады. Бұдан кейін әрі қарай қайнатпаймыз. Бірден ұсына берсеңіздер болады. Құрметті достар, егер сұрақтарыңыз болса, пікір бөліміне қалдыруларыңызға болады. Және осы видеоны достарыңызға, таныстарыңызға поделиться деген жазуды басып, тарқатып отырыңыздар. Осы супты жасап көріңіздер, өте дәмді, өте керемет. Сондықтан жасаңыздар, өкінбейсіздер. Қазақша каналға қолдау көрсетіп, лайк басып, комментарий жазыңыздар.
Сіздермен болған Гүлнар Сапарқызы. Келесі видеоға дейін қош сау болыңыздар. Баршаңызға ас болсын.